Түркістан алдағы уақытта туристер ең көп келетін қаланың біріне айналады. Биылғы жылдың 9 айында 1 миллион қонақ табан тіреген Түркістанға 2025 жылы келушілердің саны 5 миллионды құрайды деп күтілуде. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметінің Түркістан қаласында өткен көшпелі баспасөз мәслихатында облыс әкімі мәлімдеді. Жиынға түркі тілдес елдер мен республикалық бақ өкілдері қатысты. Сол мәслихатта 9 айды қорытындылаған Жансейіт Түймебаев қаланың даму жоспарына тоқталып, өңірге инвестиция тарту бағытында атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Туристерге тартымды Түркістан шаһары алдағы уақытта үш бағытта дамиды. Алдымен қаладағы киелі орындарды дамытуға басымдық берілмек. Одан кейін құрылыс салуды реттеу аумағы және әкімшілік іскерлік орталық. Үшінші бағытты жүзеге асыру үшін арнайы 700 гектар жер бөлінген. Ол маңда әкімшілік басқару орындары және мәдени орталықтар бой көтеретін болады. Яғни тек қана экономикалық жағынан емес, мәдени, рухани жағынан, білім жағынан осы қаланы жан-жақты дамыту мәселесі. Осыған байланысты көптеген қазір жоспарлар жасалынып жатыр, көптеген ғимараттар салынады, ғылым орталықтары көшетін болады. Бұл тұрғыдан да біз жан-жақты дамытатын боламыз. Түркістан облысында өңір көшін өрге сүйреп тұрған саланың бірі ауыл шаруашылығы. Өткен 9 айдың ішінде өңір еңбеккерлері 374 миллиард теңгенің өнімін өндіріпті. Бұл өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда айтарлықтай жоғары көрсеткіш. Облыста өнеркәсіп саласының да желкенін желгере бастағаны байқалады. Атап айтқанда 9 айда өңірдегі 300-ден астам кәсіпорында 324 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Нәтижесінде тамақ өнімдерін өндіру 7, жеңіл өнеркәсіп 28, ал химия өнеркәсібі 3,5% артқан. Елбасымыз халқымыздың әл-ауқатын және баспанамен қамтамасыз етуде үлкен бастамаларды көтеріп, үлкен міндеттер қойып отыр. Осыған орай 7-20-25 бағдарламасы аясында да қазір Түркістан қаласында 336 пәтерлі 6 көпқабатты тұрғын үй құрылысын бастадық. Бұл пәтерлер алдымыздағы жылы 2019 жылы пайдалануға берілетін болады. Сондай-ақ осы биылғы жылдың өзінде құрылысы аяқталатын 32 пәтерді 7-20-25 бағдарламасы аясында береміз. Республикадағы жылыжай көлемінің 80% орналасқан Түркістан облысы инвестиция салуға бірден-бір қолайлы аймақ. Биыл өңірге шеттен 163 миллиард теңге инвестиция тартылыпты. Бүгінде инвесторлар құны 16 миллиард теңгені құрайтын 9 жобаны жүзеге асырып жатыр. Бек бағдарламасы аясында 65 мың адамды жұмыспен қамту шараларын жоспарлап, бүгінде нақты 58.700 адам жұмысқа қамтылды. 7.953 адам кәсіптік техникалық оқуға жолданды. Сондай-ақ 48.300 адамға жұмыспен қамту шаралары көрсетілді. Ал бастау бизнес жобасы аясында 1730 адам оқуға жолданып, тиісті сертификаттарын алды. Жиын кезінде журналистер тарапынан сұрақтар қойылып, лайықты жауап берілді. Менің сұрағым, жалпы біздің осы Түркістан облысында демографиялық жағдай өсім өте жоғары, мектептердің саны туралы жиі айтылады. Бұл мәжілісте де, сенатта да осы Түркістан облысындағы мектеп жетіспеушілігі, үш ауысымды мектептер, апатты мектептер жайында. Осы мәселе қашан шешіледі? Біздің облысымыздың демографиялық жағдайына байланысты қарасаңыздар, 100% ешқашан шешілмейді. Себебі жыл сайын адамдар туылып отырады, адамдардың саны көбейіп отырады. Яғни біз үлгеруге тырысамыз. Ашық аспан астында алғаш рет ұйымдастырылған баспасөз конференциясы тікелей эфир арқылы таратылды. Сонымен қатар Facebook әлеуметтік желісі арқылы да тікелей трансляция жасалды. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылғасын, Нұрлан Рүстем, Тұран Ньюс.